бәрімізді әдемі әсерге бөлейтін жаңа жыл жақындап келеді. Жыл бойы төккен тер мен жемісті еңбектің нәтижесін көрер күнде алыс емес. Армысыздар, ардақты ағайын. Заң және біз айдары сіздердің назарларыңызда. Айман Омарова, адвокат, адал көмек жобасының жетекшісі, Қазақстан Республикасы президенті жанындағы ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшесі, адам құқығы жөніндегі сарапшы, Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының кеңесшісі. Құрметті көрермен, заң және біз айдар арқылы осы күнге дейін 200-ден астам көрерменге тегін заңгерлік кеңес беріліпті. Осының өзі сіздердің құқықтық ой өрістеріңізді дамытып, білімдеріңізді жетілдірді деген сенімдемін. Бұл өзгерістер сіздердің өмірлеріңізге оң әсерін тигізері даусыз. Ал енді келесі сұраққа назар аударсақ. Біз 2020 жылдың мамыр айында досымыз арқылы автокөлік сатып алдық. Оны бұрынғы тіркелген жерінен шығарып, атымызға жазып берді. Енді 42 айында көлігімізді сатар кезде оған мамыр айынан бері арест қойылғанын, яғни оны сатуға тыйым салынғанын білдік. Осыдан бір ай бұрын құқық қорғаушылар шақырып, бізден жауап алды. Бұл Атырау қаласында ломбардтан ақша алу үшін кепілге қойылған көлік екен. Халыққа қызмет көрсету орталығы құжаты дұрыс емес, машинаны сатуға, тіркеуден шығаруға неге жол береді? Айман Мұратқызы, осы мәселені шешудің заңды жолы бар ма? Әрине, бұл күрделі мәселе. Біріншіден сіз айтып отырсыз, мамыр айында болған оқиға дейсіз. Бұл жерде өте маңыздысы ол, сол мамыр айында сіз сатып алған кезде машина аресте болды ма, жоқ әлде болған жоқ па? Егер де сіздің досыңыз сол аресте болған машинаны сатса, онда сіз досыңызға қарсы шағым түсірсеңіз болады. Немесе сотқа жүгінсеңіз болады. Егер досыңыз заңды түрде сатса сізге, онда қазіргі уақытта сол құқық қорғау органдарына барып, арыз түсірсеңіз болады. Арызыңызда нақты қаулыны талап етсеңіз болады. Қандай қаулы шығарылған, қандай мәселемен арест қойылған, соның бәрін білу керек. Егер де сол құқық қорғаушы органдармен сол арестке салынған болса сіздің автокөлігіңіз, онда сіз сот арқылы шешсеңіз болады. Сот арқылы дегенім, немесе тергеу сот арқылы, немесе азаматтар істер жөніндегі сотқа жүгінсеңіз болады. Кейде біздер өзіміз күтпеген тосын оқиғаларға тап боламыз. Келесі кейіпкеріміз Юлия Есенбаеваның басындағы жағдай сөзімізге дәлел. Экранға назар аударайық. Саламатсыздар ма? Мен Есенбаева Юлиямын. Ал мен Ескер Байлан Өстемірім, Юлия Есенбаеваның қорғаушысымын. Қазіргі таңда азаматтық іс бойынша 2018 жылдың маусым айының 20-сында Юлия Есенбаеваның неке туралы куәлігінің заңды екеніне байланысты талап арызы қанағаттандырылған болатын. Бұл тұрғысында жоғары қаулының шешімі шыққан. Дегенмен де Есенбаев Мәлік жұбайы қазіргі таңда 7-ші рет қолдың оған жататыны, қолдың оған тиесілі екен, емес екен анықтау мақсатында қайтадан шағымданып, іс қозғапты қылмыстық бойынша. Осы тұрғыда айтып өтейін деген, қолында осы қаулы бола тұра заңды жоғары соттың бұл қайтадан істі қозғап, 7-ші рет тексертіп оны кімге жататынын анықтап, осылай қаулының бола тұра заңды жасаған әрекет әділетті ма олардың? Жоқ па? Осы тұрғыда сұрап қояйын деген. Есенбаев Мәлік пен Есенбаева Юлияның үш баласы бар. Қазіргі уақытта Есенбаева Юлияны соттап жатыр екен. Сот болып жатыр. Менің жеке пікірімше, Есенбаева Юлияның әрекеттерінде ешқандай қылмыстық құрам жоқ. Қазіргі болып жатқан сот және прокурор Қазақстан Республикасының жоғарғы сотының қаулысын ескеру керек, және де құлақ асып
шешім шығару керек деп санайын. Құрметті көрермен, келесі хат біздің редакциямызға Түркістан облысы Қаратау ауданының тұрғыны Тасбике Керімбай қызынан келіпті. Хат мазмұнына құлақ түрейік. Мен бұрынғы жолдасым Дурназаров Нұрғалимен 2018 жылы 20 қарашада заңды түрде ажырастым. Бір ұлымыз бар. Алғашқы айларда баласына 5000 теңге алимент төлеп тұрды. Бір жарым жылдан бері алимент төлемейді. Қашып жүр. Жеке сот орындаушы Ержан Әлімханов борышкердің Алматыда тіркеліп, сол жақта тұруына байланысты сот бұйрығын орындамай кері қайтарды. Тұрғылықты мекен жайы бойынша сотқа қайта арызданыңыз дейді. Мен алимент төлеуден қашып жүрген адамды қайдан табам? Қандай кеңес бересіз? Осындай мәселе қазіргі уақытта жиі кездеседі. Сіз айтып отырсыз, сот орындаушысы Алматыдағы сотқа жүгінсін деп айтты дейсіз. Менің пікірімше, сіз дұрыс түсінген жоқсыз. Себебі сот орындаушы сотқа жүгін деп айтпайды. Сот орындаушы сот орындаушыларына жүгін деп айтқан шығар сізге. Себебі сіздің шешіміңіз қолыңызда бар. Сол үшін қазіргі уақытта не істеу керек? Алматы қаласындағы сот орындаушыларға жүгіну керек. Сот орындаушылары сол сіздің күйеуіңізді іздеу керек. Сол сіздің күйеуіңіздің қай жерде жұмыс істегенін білу керек. Егер де оның мүлігі болса, мүлігін арестке салу керек. Сөйтіп оны мәжбүрлеу керек. Мәжбүрлеп алимент төлету керек. Егер де сіздің күйеуіңіз Алматыда тұрып қашып жүрсе, онда сіз арыздансаңыз да болады. Нақты қылмыстық іс қозғап, іс тіркеп, оны қылмыстық жауапкершілікке тартсаңыз болады. Құрметті көрермен, біз жаңа жылдан тек жақсылық күтеміз. 2021 жыл еліміз үшін жетістігі мол табысты жыл болсын дейміз. Келе жатқан жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Сіздердің сауалдарыңызға жауап берген мен, заңгер Айман Омарова. Өз құқымызды білейік.